Баршаңызға сәлем достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен каналымда сіздермен айранмен жасалған панкейктің рецептімен бөлісемін. Өте дәмді болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де видеоны көрмесен бұрын тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдымен бізге ұн, сұйық май, жұмыртқа, қант, айран, разрыхитель және сода қажет. Енді 370 грамм айранымызға содамызды салып, жақсылап араластырамыз, 2-3 минутқа қалдырамыз, сонда бізде реакция жүреді. Разрыхителімізді ұнға қосып, жақсылап араластырып аламыз. Міндетті түрде ұндарыңыз ситадан өткізілу қажет. Енді бөлек ыдысымызға жұмыртқамызды салып, үстіне қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Уақыт үнемдеу үшін миксермен араластырып алсаңыздар да болады. Енді осы қоспаның үстіне айранымызды қосып, тағы да араластырып, оның үстіне ұнымызды екі бөліп қосамыз. Яғни бірден қоспаңыздар, екі бөліп қосыңыздар. Мінекей достар, бізде ұнымызды қостық. Енді осының үстіне сұйық майымызды қосып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Міне бізде осындай масса шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздерші, өте дәмді болып шығады. Қызып тұрған сковородкамызға панкейкімізді құямыз. Ешқандай да май жағудың қажеті жоқ. Міне осылай үсті піскен сәтте екінші жағына аударып пісіріп аламыз. Осылайша барлық панкейкімізді пісіріп аламыз. Өте дәмді болып шығады және балаларға басысы ұнайтын болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де мен каналымда бұдан бөлік көптеген рецептер бар. Жасап, достарыңызға жіберіп, және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Міне бізде осындай панкейктер шықты. Сіздермен болған Айжан Ерболат.